Бір күні Зулқарнай алейхиссалом ярым кечі өз қошыны білен бір ғордан өтіп барар екен қошыныға деді. Аяғыңыз остыды үшіреген нәрселерден алып кетін, дейі амар қылды қошыныға. Бұл гәпні ешткен қошындагілерден бір гүріхі көп юрдік, жүді чәрчегенміз. Енді кечасы білен аяғымыз остыдагі нәрселерні хам иғамыз мы? Деп еч неме алмадылар. Икінші гүріх есі, Қомандонымыз айтқан екен, бір ос топлай қолайлик, бұйрыққа қарсы шықмайлик, зеро, қомандонға бойсыныш керек, деп озгіні нәрсі алдылар. Үчінші гүріх есі, қомандон бейджізге бұндай демады, бұнда қандайдыр хикмет болыш керек, дия турваларыны толгүнча қолге елінген нәрсалар білен толдырдылар. Қошындагі адамлар күн ярышкенді қарасалар, алтын көнінің яныдан өтішіпті, ва ояқларыға теккен нәрсалар алтын екен. Бұны білгенлерді есі хеч нәрсе алмаген бірінші гүрух, «Ех, неге алмадыге? Неге қомандонымыздың гәпіге кірмадик? Қаниді алганымызды? Битті болса хам алсайдик?» деп пүшайман болдылар. Озгені алган икінші гүрухтагілер есі, «Ех, яны озгені алсак еді, чүнтәкләрімізні, халталарымызні толдырсак болар екен?» деп пүшайман болып қалышты. Көп алган үчінші гүрух есі, Кошки керексіз нәрсаларымызны хам ташлап юборып, көпроқ олсайдик, хамма қопларымызны толдырсайдик, бундан хам көпроқ алып қолсайдик, дия көп алганларыға қарамай, бары-бір хафа болдылар. Ха, достлар, кәтталардың гәпіге құлақ солган адам хеч қачан кем болмайды. Бу хайотта барча оматсызликлар ақылли адамлардың гәпіге құлақ солмасликтан келіп чықады. Шунда екен құлақсызлик қылмайын. Агар ақылли адам сізге бірор насихат қылса, албатта ойлап көрін ва құлақ солин. Кем болмайсыз. Барча оматли инсонларны кімдір өргеткен, ата-анасы ёки бірор бір яхши инсон тарбия қылган. Хеч ким она қорнидан ақылли болып туғилмайди.